Қалалық қоғамдық кеңестің кезекті отырысына қатысқандар саны аз болды. Сондықтан төраға айына бір рет болатын жиынға себепсіз үш рет қатыспаған азаматты мүшеліктен шығарамыз деп шешім қабылдады. Кезекті басқосуда үш мәселе қаралды. Оның бірі қалалық жұмыспен қамту және әлеуметтік қорғау басқармасының атқарған жұмысы. Алдымен басқарма басшысы жыл басынан бері іске асқан жұмысқа тоқталды. Сөзінше шаһарда жұмыссыздық деңгейі 5.1%-ді құрап отыр. Биыл кәсіпкерлікті дамыту ұлттық жобасы шеңберінде 33.500 адамды жұмыспен қамту шараларына қатыстыру жоспарланса, қазір меже 17.9%-ға орындалыпты. Сіздер білесіздер, бұрын еңбек мемлекеттік бағдарламасы бойынша жұмыс істейтінбіз. Қазір біз ұлттық жобалар арқылы тиісті жұмыстарымызды атқарып жатырмыз. 33.500-дің ішіне жұмыспен қамту шараларына, бұл уақытша жұмыс орындары, оқыту, шәйліқ курс, грант беру, қайтарымсыз, осының бәрі жұмыспен қамту шараларына кіріп кетеді. Енді ардагерлермен аз қамтамасыз етілген азаматтарды әлеуметтік қолдау бойынша айтатын болсақ, бүгінгі күнде зейнеткерлеріміздің саны 83.928, Ұлы Отан соғысы ардагерлері саны 7, тыл еңбеккерлерінің саны 2537. Көп балалы аналар саны 43.446, оның ішінде алтын алқа, күміс алқа белгілерімен марапатталғандар 10.892. 2022 жылы жоғарыда аталған азаматтарға қолдауға бюджеттен 1.4 миллиард теңге бөлініп, есепті кезеңде 258 миллион теңге, немесе жылдық жоспардың 18% төленді. Шаһарда 37.337 мүмкіндігі шектеулі азамат бар. Өкініштісі, оларға мемлекет тарапынан көрсетілетін қызметтің сапасы сын көтермейді. Мәселен, мүгедектігі бар азаматтарға 5 жылға берілетін қол арба 1 жылдан кейін жарамсыз күйге түседі дейді қалалық қоғамдық кеңес мүшелері. Сондықтан бұл құрылғыны беру мерзімін 2 жылға дейін қысқартуын сұрап отыр. Одан кейін мәселе ол жерде тұр. Коляска мәселесі. Мүгедектерге берілетін коляска мысалға 5 жылға деп беріліп, ал 1 жылдан кейін ол сапасыз уже жүре алмай қаламыз деп сол мәселені айтты. Одан кейінгі мәселе ол санаторияларға беріледі. Санаторияларға 7 күн деп беріледі, сондықтан ол тек қана бір бөлікте біраз жерге беріледі. Сол мәселені қарастыру мәселесі. Одан кейінгі неге айтқан мәселе мынау жету мәселесі, сол санаторияларға бару. Жолдың қаржысы сол өзіміздің есебімізден болып жатыр. Бұрын сол бюджеттен бөлінеді деп айтты. Біраз мәселені айтқан. Осы мәселені айтуымыз керек еді. Жолын төленбейді, өз азамат өз қалтасынан барады. Ал ардагерлер бізде 6 күнге барады, ерекше азаматтар 14 күнге барады. Ардагерлер бұл конкурс арқылы өтеді, қазір конкурс тәсілдері өтіп жатыр, екі мекеме ғана қазір жеңімпаз болған. Қазір жеңімпаздардың бәрі шыққаннан кейін ол кезде уже оларда таңдау құқығы болады. Коляска мәселесі, көтерген мәселеңіз өте орынды. 5 жыл деген өте көп. Біз бұны шеше алмаймыз. Жаңағы соцпорталмен Алмасбек Кеңесбеков өзіңіз білесіз, министрдің бұйрығымен бекітілетін, қанша жылға берілетін, суммасы қандай болу керек екен. Бұл туралы біз қала әкімі орынбасары Ерғали Дәулетбекұлының қолымен мәжіліске де бердік, министрлікке де ұсыныс бергенбіз. 5 жылдан 2 жылға жаңағыдай азайту туралы, және күніне қазір 2 ақ памперс беріледі. Бұл жеткіліксіз екен, аналарымыз өте көп көтеруде, соның санын ұлғайту туралы біз тиісті ұсыныстың бәрін бергенбіз. Қазір парламентпен бірге бұл мәселелердің бәрі талқыланып жатыр. Сондай ақ мүгедектігі бар азаматтар жаз мезгілінде шипажайда орын толып қалып бара алмайтынын айтып шағымданған. Бұдан өзге қоғамдық кеңес мүшелері мүмкіндігі шектеулі азаматтарға қарасатын көмекшіге де жолдама беру мәселесін көтерді. Сол бойынша қандай ұсыныстар сіздердің тараптарыңыздан, қандай ұсыныстар, өзгерістер болып жатыр? Жұмыстар жүргізіліп жатыр. Екінші сұрақ қойып кетесем, бұл да біраздан бері көтеріліп келе жатқан мәселе, толық стационар бойынша бір ауыз қандай жұмыстар жүріп жатыр. Қаламызда қазір өздеріңізге белгілі ересектерге арналған бір ғана жартылай стационар оңалту орталығы бар, нөмір 4-ші. Толық стационар бойынша қандай жұмыстар жүріп жатыр? Бұл мәселені біз көтердік. Жаңағы айтылған бұйрықтың ішіне өзгертулер енгізу туралы. Оны біздің регионда шешілмейтін мәселе, бұл министрлік тарапынан шешілетін мәселе, және оны парламент қабылдау керек. Тиісті органдарға біз ұсынысымызды енгіздік. Бұл мәселені біз білеміз. Стационар бойынша қазір құрылыс басқармасының экспертизада құжаттары өтті, проектінің сметінің документациясы өтіп қойған.
Сол сметасы біткеннен кейін конкурс өтіп, үлкен ғимарат салынады, 150 орындық. Жиында атаулы әлеуметтік көмек алатын отбасының 1-6 жас аралығындағы балаларына кепілдендірілген әлеуметтік топтама әлі күнге дейін берілмеген анықталды. Қоғамдық кеңес мүшелері мемлекеттік сатып алу шарасының сағызша созылуына наразы. Сондықтан оның мерзімін мейлінше қысқарту туралы ұсынысты арнайы хаттамаға енгізді. Жиында көтерілген кезекті мәселе тұрғын үй басқармасына қатысты. Жаңадан басшы болып тағайындалғанына 1 апта болған Жанат Өтебаева былтыр кезекке тіркелген 456 көп балалы отбасы және 745 халықтың әлеуметтік әлсіз тобы тұрғын үймен қамтылғанын баяндады. Десе де қоғамдық кеңес мүшелері дауғаласқан 7-20-25 бағдарламасына нүкте қою қажеттігін ескертті. Көп сұрақтар түсінік болды. Қазір енді алдындағы бар, қалған 900 адамның бар, енді отбасы қарқын барамызда біздің яқта құжаттарымыз не болады деген сияқты. Сонда сұрақ қойды. Қарап отырсаңыздар, 11 мың адам мен 900 адамның арасы бір-біріне қарама-қайшы көп қойдыңыздар. 11.916 адам. Сол адамдардың арасында біреулер алғандар бізге дұрыстейді, алмағандар алмағандарды көрсейді. Сондықтан сіздер түсіндірме жаңа айтып берулерің керек қой деймін. Брифинг өткізесіздер ма, сұрап жауап жасайсыздар ма, сіз интернетке шығып бұқаралық ақпарат құралдары осы мәселе бойынша тексеру жұмыстары жүргізіледі. Мынандай мынандай мәселеде осы жерде айтқан сияқты соны түсіндіріп айтсаңыздар, сол сұрақ өзіңіз атпада деді. Келісімге тұрғаннан кейін, нақты келісімге тұрып алғаннан кейін барып біз брифингке шығып толыққанды қай пункттармен, мынандай-мынандай пункттармен деп нақты айталамыз. Бірақ жаңа ақпараттық бойынша сіздерге ол бойынша әр бізде бөлім басшысы аптасына 2 рет тікелей эфирге шығып тұратын болады. Өзім де аптасына 2 рет, айына 2 рет тікелей брифингке шығып тұрамын деп қазір біз сондай жоспар жасап жатырмыз. Алла қаласа осы бағытпен жұмыс жасаймыз. Бұл қай адам бірінші тапсырды, сол адам бірінші үйге еге болады деген нәрсе емес. Бұл жердегі бірінші баспана кезет арқылы алған себебіміз, бұл жерде адам мен адамның арасында кездесу болмай, құжаттарын өткізу. Қазақстан Республикасының министрлігінен бізге 25 сәуірде хат келеді. Бұл хатта 7-20-25 бағдарламасы аясында өткізілген конкурсты талаптарға сәйкес жүргізілмегеніне байланысты тоқтату бойынша хат келеді. Осы хатқа сәйкес қазір және жауапты мамандарға, қызметкерлерге шара көру бойынша да келеді. Бұл бойынша бұрын өздеріңіз білетіндей Өтембаев Ғалымжанға шара көрінді. Ол өз еркімен жұмыстан кетіп қалды. Сонымен қатар бірқатар азаматтарға шара көрілді. Одан басқа қазір тексеру жұмыстары жүргізіліп жатыр. Ал желіде кезекке кеш тұрған азамат тұрғын үйге ерте қол жеткізуде деген ақпарат тарап жатыр. Басқарма басшысы портал автоматтандырылғандықтан кезекті жылжыту мүмкін емес дейді. Алайда ЕГОВ сайтындағы тұрғын үй кезегінде өзгеріс бар екенін мойындады. Оған ақпараттың интеграцияланбауы себеп. Бұл жерде кезектілікті ауыстырып жіберу ол ешқандай да мүмкіншілік жоқ. Ал енді жаңа интернет арасында айтылып жатыр, неге мен ЕГОВ арқылы қараған кезде басқа тізім болып тұр, ал кезек-кезек бойынша басқа болып тұр деп. Бұл жерде бұл бойынша біз министрлік тарапына хат жолдадық. Бізде жыл сайын өздеріңіз білесіздер инвентаризация жүреді. Жаңа кезекке тұрған азаматтардың кейбіреуі ұялып кетеді, және басқа да жағдаймен басқа жақ көшіп кетуіне байланысты біз оларды тізімнен шығарамыз. Бұл кезек-кезекте анық көрсетіледі. Ал енді жаңа ЕГОВ порталында интеграция болмауына байланысты қазірде сол себепті екеуінде бірдей болмайтыр. Қоғамдық кеңес мүшелері жиында көтерілген әр мәселеге қатысты ұсынысты хаттамаға толтырды. Енді бұл құжат шаһар басшысына ұсынылады.